Olgun! Men koy, Krivenko. Tezirek aş. Şatak, Kasım Khan. Üçüncü koymanın küzövçüsünü öldürüp ketipti. Kan şatap? Bilmeyim, tösükten turgan boyum. Hazır çıkam. Şaks. Şay koyayım mı? Vakit yok. Önemi oslay. Asıksın. Sağın aytatın sözüm bir et. Keyin. Jaray mı? Jaraydı. Немен болса да, буындырып өлтүргөн. Бес адам болса керек. Ода мүмкүн бастык жолдас, не издеген ит билеме, айтор топлан дегендей болду. Тотканда тинттиңдер ме? Жок, алы убакыт болмады, тек байлап тастадык. Кайда жатыр? Койма кеңсесинде. Жаксылап туруп тексериңдер. Куп болот. Kasım Khan, koymada tsement kaptağın kaptardan başka adım yok. Ya? Yes, ne, sapiyin kayda. Son şama dünyanın alıp kettiği mümkün emes. Ya, mümkün emes. Derev küzdeşçilerde kamap tekserken jok. Asıp apet ya. Apiyin bunda jok, bos karam ter bolma. Bol ne degenin? Senim jerge apar tıkkan biz. Küzdeşte sıltavuşuna dey durgan. Kayda tıkmda? Senim de jer dedim koymen sağan. Menen jasırmasan da bolat ne doğa. Elde orın basarına da sen besin be. Тұр, иттің баласы! Тоқтай тұр. Атың кім? Қайдан, Қытайдан келдің бе? Шекараны қай жерден біздің? Тіл аузы байланып қалғандай қасарысуын. Қару қайда? Тінтібек ешқандай қару таба алмадық. Есің дұрыс па? Бар тегіс қарап шығыңдар. Қойманы қараңдар. Құп болады. Кеттік. Шапаның қара. Ия. Түсінікті болды, қолдан жасаған Дутовтың патроны. Енді тілі шығатын шығар. Петя, сен аялдамай қалаға тарт. Орталықтан жетісу чекасының бастығы келуге тиіс. Юхан қайтарсың, мен сәлке шығып барамын. Жақсы. Міне, таптық. Жүргені. Тоқта. Мә. Ұста. Бар. Кет енді. Тоқта. Құлжадан келдің бе? Чүгіншақтансың ба? Құлжадан! Есіңде болсын, онда менің туыстарым бар. Зат енді!
Амансың ба, Ахмет? Сәлем. Аттар дайын ба? Дайын. Жігіттер ше? Осында. Сен кімсің? Әкіммін. 42 дүркін шекараны бұзып өткен. Иненің жасуынан дөтеді. Жарайсың. Екеуіңіздің әліңіз келе ме? Біз тіпті көппіз. Ұста, қоржында ақша мен алтын бар. Есепсіз дүние жоқ. Құдай алдында күнәһар боп жүрме? Я сонымен ештеңе жартып айтпады ма? Айтпады. Өзін өзі өлтірмек деп алды. Діндар көрінеді. Ай, бұларға ешқандай дауа жоқ. Әбден құрғандар. Сонда олар келгендер ме? Күмәнім жоқ. Сосын, бұлар жай шекара бұзушылар емес. Ар жақтан әдейі келген ақтардың жансызы. Атаман тұтыптан кеп отыр. Соңғы кезде шекараны ешкім бұзған жоқ. Олар осы жерден болар. Тұтыптың оқ-дәрі ісі. Қолдан жасаған. Я, атаман Құлжада оқ-дәрі заводын ашқаны рас. Шабуылға дайындалуда. Совет үкіметін нығайтпай, тұншықтырма ғойы бар. Қасым ханның жорамалы дұрыс сияқты. Біздің тамырымызды баспақ. Әйтпесе қойманы қайтеді. Дутып көптен бері біздің апиынның ізіне түсуде. Дұрыс. Апиын алтыннан қымбат. Ой, қанағатсыз ит. Бір қарық болмап қой, а? Шабуылға әзірленіп жатыр. Міне, қараңшы. Шекара, Мазар, Құлжа, Сүйдін. 12 мыңнан астам қол жинады. Артиллериясы да дайын. Жиылып, теріліп, жұтынып отыр. Ал біз болсақ, балашып босқа бас қатырамыз. Я, Дутовтың көзін кешікпей тұрғанда құрту керек. Ай, кешігіп қалдық деп те қорқам. Тастарын қанша той тарқамаймын. Жасырын Дутов тұрлау жоспарынан ештеңе де шықпайды. Неге шықпайды? Тас қамалда қасарысып отыр. Қия басып шықпайды. Қасында 100 қаралы жендеттері бар. Төтенше отряд тағы бар. Үңкей бас кесер. Ол-олма. Біздің 3 бірдей кісіміз қамауға түсті. Ұстаған Дутовтың тыңшылары кеше олар дараға асылды. Бір барлаушы қайтып оралды. Дутовтың адамдарының суретін алып келіпті. Мінекей, танысып қойыңдар. Мынау Дутов қой, қасымдағы қашынасы. Ал мынау полковник Абылайханов. Менің танысым. Қашаннан? Екеуміздің шыққан тегіміз бір. Гимназияда бірге оқығанбыз. Қасым хан, мен қолға түскен адамдармен сөйлессем деп ем. Өкінші орай, мен оны атып тастадым. Қалайша? Қашпақ болды. Сосын атып тастадым. Саламатсыздар ма, жолдастар. Отыра беріңіздер. Мәжілісті бастадыңыздар ма, жалғастыра беріңіздер. Орталықта біраз аялдап қалғаным, кешіккеніме кешірім өтінемін. Дутовтың көзін қашан құртамыз, жолдас Суворов. Шеканың бастығына сенсе, контрреволюцияның жырынды болған жыртқышына құрығымыз жетпейтін көрінеді. Ол үшін тағы да бір қан төгіс керек сияқты. Сабыр етіңіз, жолдас Нестеров. Мен сіздерге жайсыз бір хабар әкелдім. Вернийда контрреволюциялық үлкен қастандықтың беті ашылды. Оны басқарушылар Синьцзяннан Дутов бері қарай өткен сәтте көтеріліс жасамақ. Солай деңіз. Астыртын ұйымда ақ қазақтар, офицерлер, жергілікті ұлтшылдар бар. Бұл ұйым аса құпия құрылып сан салалы тамырын жан жаққа кең таратқан. Соның бір саласы осында кеп тіреледі. Масқара болғанда ол ұйымды басқарушымын отырған. Бәсе, осы иттен баяғыда күдіктенушім. Қараңда кіл. Жалғыз өзін жеке бөлмеге қамаңдар. Мүмкін емес. Тіпті мүмкін емес. Мен бұған сене алмаймын. Шіріген байдың баласы, князь, Қытайда немере ағасы да бар. Оның бәрі бекер сөз.
Мен білетін Шадияров адал чекист. Сабыр, сабыр, жолдастар. Шадияровтың ісін орталық тексереді. Қазір мені қинап тұрған мәселе атаман Дутовты алып қашу. Осыны ойластырайық. Міне бұл бүгінгі ең маңызды мәселе. Ой, тәңірім, мынау айдап бара жатқандары қасын қан ғой, тыңшы дейді. Сорлаған екен салтанат. Бұрай, бұрай! Мынау біздің қасым қан ғой. Буржуйларға сатылған ит. Жетіскен екен, асқанға да бір досқан деген осы. Көріп қалыңдар, барар жерің сол өт, бәлем сол керек саған. Сен сияқты талайырға шыңғыртып қыл бұрауса деп еді, сондықтан табалайсың ғой. Салтанат? Бұл рас па? Рас. Өзіне жолықсам ба деп ем? Жолықтыруға қақым жоқ. Дәрежелі бастықтың бірісің, жақын жанашыр дос едің, рұқсат ет, тым құрса өз аузынан естіп қайтайын. Үйіңе қайт. Жүзін көрмей бұл жерден тұрып етпейін. Үйіңе қайт дейін. Айтшы, жасырмашы, атып тастамай ма? Үйіңе қайт деп тұрмын ғой. Жақсы. Сәлеметсіз бе? Маған ешкімді жібермеңіз. Құп болады.
Мен үйге соғайын. Әйеліме жолық байдайын. Қоғын шығып қылыр. Тез қайтам. Қашып шықтым. Сонда сенің күнәң не? Мен кетіп барам. Ары жақ көтпесем болмайды. Тек сенімен қоштасуға ғана келдім. Ендігі мені іздеп жатқанда болар. Сонда... Сонда қалай рас болғаны ма? Басқа малым қалмады. Онда әйелім балам қалды деп ойлама. Нәресте еш нәрсе біле қоймас. Тек көрер көзге түрткі болатын мен сорлы. Менің арым таза, салтанат. Ары таза адам түн жамылып, жұрт көзінен жасырмайды. Ұлымның маңдайынан бір ескеп шығайын. Жоқ, одан күдеріңдіз. Шынымен, менен безейін дедің бе? Қайтейін. Тектірі жүрдемесең, артыңда жарым бесікті олым қалған жоқ. Атың өшті ол үшін, антым бұл. Ахмет сен осында қал. Әкім соңы мер. Тоқта! Бұл кім? Омар байып, сен екенсің ғой. Мен ғой жолдас бастық. Шаруа қалай, Омар байып? Аллаға шүкір. Әзір тұрыштың жолдас бастық. Е, қашан ауысасың? Таңертең жолдас бастық. Жібер, кете бір.
Менен кетейін. Тез оралуым керек. Мені бейсенбі күні сағат 6-та қойшының үйінен күт. Жақсы. Қош болыңыз. Кеттік. Жерде айырламыз. 2 шақырымнан кейін. Кешкі сағат 6-та шайханаға кел. Не болса да менің үйіме жолама. Нағашым қайда? Нағашы шо, нағашы қала кетті, жүгін шап кетті мұрзам. Қашан оралады? Өте тез оралады мұрзам. Қуанышымызда шек жоқ мұрзам. Қуанышымызда шек жоқ мұрзам. Oh.
Ли, бері қара. Ли тыңдап тұр, мырза. Көшеге шығатын есік берік пе? Көшеге шығатын есік берік, мырзам. Көшеге шығатын есік баспалдақ сынық балып шегеленіп тасталған. Бара бер. Енді сендер кете беріндер. Кешір салтанат, бұл менің міндетім. Бар көрген білгеніңді жасырмай түгел айт. Не айтайын, енді маған бәрібір. Мама, таяқ сындырып берші, әрі жүрші. Кетер алдында кімдермен жолыққанын білемісің? Біздің үйде бөтен ешкім болған жоқ. Таяқ сындырып берші дедім ғой, баршар. Ақырғы рет кеше таңертең көрдің бе? Жоқ, бүгін түнде. Қалайша? Ол түнде менімен қоштасуға кіріп шықты. Қасында кім болды? Жалғыз. Жалғыз? Айтпақшы, тұста біреу күтіп тұрды. Бетінің тыртығы бар кісі емес пе? Байқамадың ба? Жоқ, жүзін көре алмадым. Сен маған бар шындықты айтуға тиіссің. Саған ол күйеу болса, мен үшін сатқын. Революцияны, халықты сатып кетті. Қасым қан сатқын ба? Сенер сенбесімді білмеймін. Кеше түрмеге барып едім. Өзімен тілдесіп, өз аузынан естісем бе деп едім. Бірақ суворып жібермеді. Қалайша, кеше сувор түрмеге барды ма? Иә, қақпалында кездестім. Түрмеде ұзақ болды ма? Білмеймін, кетіп қалдым. Салтанат. Иә. Сенің күйеуің тек сатқын емес, ол қылмысты адам. Бүгін түнде апиын қоймасын тонап кетті. Мұны маған қойманың күзетшісі айтты. Қасымхан өлтірмек болған екен, Құдай сақтап аман қапты. Тонаған апиыны миллион сомның пұлы. Қалжыраған осына өл қаңсырап, ал балалар болса, аш жатыр. Болды. Оның жалғыз ғашығы тіпті де мүмкін емес. Салтанат, былай болсын. Бұл әңгіме екеуміздің арамызда ғана қалсын. Осыған келістік пе? Келістік. Я, егер ол айналып соқса, немесе басқа біреуді жібере қалса, тек маған ғана хабарлайсың. Суворовқа да, басқаға да білдірме, өзім айт. Ұқтың ба? Сау бол. Келдім де. Иә. Кім шақырды? Аунап қунап қайтайын деп. Жалғыз оқпан жатқан жеріңді жайратып салады деп қорқпайсың ба? Жоқ. О, неге? Егіздің сыңарындай дос едік қой. Дос. Дос дейді ау. Біздің айрылысқанымыз қай заман. Екеуміз соңғы рет жолығысқанда, қалтамдағы тапаншаның шүріппесі бос тұрған. Мен де қару ледім. Мені неге атпадың? Сен онсызда маған ұтылғансың. Сен ел асып қаңғырып кеттің. Ал мен сонда қалдым. Өтірік. Қасымдағы 10 солдат жасақтан қорықтың. Сен жалғыз едің. 10 солдатта оңай жоқ емес. Әсіресе саяси дауда. Сонымен кім дұрыс айтқан болып шықты ақырында? Сен. Ал өзің тым кеш түсінген жоқсың ба? Жоқ, кеш емес.
Солайды. Большевиктер әкеңнің қар орман мал мүлкін тартып алған соңаптан ғой, а? Жоқ. Қазақтың 47 азаматы оққа байланды. Олар елімде беңіреген алаштық ерлер болатын. Халқына бостандық көксеген өңшің боздақ еді. Сол жігіттерге қол үшін неге бермедің? Әлде шетінен көгенде өзің ұстаның ба боздақтарды? Қолымнан келгенше ондайларды өлімнен құтқаруға тырыстым. Содан кейін қолдарына қару ұстаттым. Иә, қару бердім. Сол жігіттерден жеке топ құрдым. Қазірлер милицияның төтенше отряд аталады. 170 адам совет үкіметімен күреске бар өмірін қиюға сақадай сай тұр. Егер осы айтқаның шын болса, сен жарадың. Қазір жігіттерге қауіп төніп тұр. Полковник Сомттың Вернидағы астыртын үйімен байланысқан едім. Үлкен үсті бірігіп бастау үшін кетерде билікті соған қалдырған. Қазір полковник Сомов оның көмекшілері де түрмеде отыр. Чека ізіне түсіпті. Білем. Менің жігіттерімнің көбі астыртын халге көшті. Чекистер соңынан ізгесіп келеді. Қиын қыстау сәтте қашып шықтым де. Байқаймын, сен өзің су жүрек болған екенсің ау. Жетер! Езуіңі Американың сигаретін қыстырып тұрып, жезікшілердің қойында шіреніп жатып, отаншылдық жайлы көкей беруге болады. Ал менің оған уақытым жоқ. Маған керегі әрекет. Найзаның ұшы қылыштың жүзі. Ал сенің көбі қорын атаманың қанекке мас болып отырып көңілі түскенде Россияны большевиктерден құтқарғанды бөсет. Жетісу чекасының бұйрығымен кеше мені түрмеге отырғызған еді. Сомовқа байланысты. Абақтыдан түнде қашып шықтым. Соңыма қуғыншы түсті. Қатын балан бәрін тастап береттім. Қазір олардың қандай қалды екенін де білмеймін. Өзің ашуланшақ болыпсың ғой. Кешір. 2 жыл бопты. Ұстараның жүзінде отырсаң, әр уақтың атын, атаңның затын ұмытарсың. Жә, бергіл. Қасымқан, берген. Ал, көрсілік, князь. Отыр. Сен жатырқамас деп өзімді ойлап едім. Не көмегім тиеді саған? Мен дотыппен сөйлесуім керек. Бұл оңай шаруа емес. Бірақ рет табылар. Мен Дутов штабының бастығының орынбасарымын. Солай. Кәне, сенің денсаулығың үшін жолдас уезд милициясының бастығы. Дутовпен бүгінде жолықтыруыма болар еді. Бірақ сен отала келген жоқсың ғой, асықпа. Өзің ойлашы, сен күні кеше ғана большевиктердің әйттесе үрген көп деп өтінің бір едің. Оның үстіне соңғы кезде қызылдар атаман шошытып алды. Сондықтан оған жолықпас бұрын алдымен осындағы Иона әулиемен жүздесу керек. Біздің бүкіл тыңшылық жұмысымыз соның қолында. Барып тұрған сұмырай адам. Залымдықта түлкідей. Істемейтін пәлес жоқ. Қазынаның ақшасында су шақылқытады, балаларды да шоқындырады, тыңшыларды да баулайды. Қазақ. Атаман да оған кешірімшілік.
тым кешірімшіл. Қысқасын айтсам, бүгін кешкі 9-да Иона менің үйімде қонақ болады. Сен де кел. Менің үйім шіркеудің тура қарсысында. Тағы үйіп жүр. Сені бірден таптым. Жолым болар сірә. Солай ма? Алыс шекарадан қай мезгілде өттің? Таңғы сағат 3-те. Мүмкін. Тәу есіңде болсын. Алдасаң, өзім атамын. Жаныңды қинамаймын. Жай, атамды тастаймын. Ал сенің қашып шыққаның ертең ақ Жапанға жария болады. Тіпті бүгін де жеткен шығар. Папиона, тек қол арам демесеңіз, оның большевиктердің ортасында ортаң қолдай тыңшысы бар. Сау бол.
Törletiniz mirza. Hazır. Sen ne yapıyorsun akil? Hazır akilim mirza. Hazır. Akileyim. Tanıdın mı? Ben seni kumurumu tarmakım. Sen bana gereksin. Altı akın gele mi? Kança? Kança gerek? Şartım var. Tek ekel ağızga bes ele kakpak. Oğan kamca mı? Giren düş. Ne istiyorum gerek? Apiyin satasın. Kança? Bir kadak. Ne deydi? O soğan bula şigara bızıp yür müsün? Bul bastaması gana. Alsa olsun. Odan son. Kavim en satatın bulasın. Kulkunun da biteyimin. Tek uaktım tağız. Mersi mi? Bir tün. Tam asıqız eken. Erten olsun da gizselik. Olsun da mı? Ya. Künyaz, sizde türmüge kalmab jürgen kim? Jetsu çekasının bastığı Suvorov. Nikolay Petrovich. Bilem. Den sağlığa kalay. Aksak demesen azat nemes? Aksaydı de. Ya. Kuday sakta ötken jülü bir ajaldan aman kalganı ıras. Aytpese yedigi Suvorov mırzanın süyegine kına çıkkan bolar et. Kuday sakta da. Yestim. Mırzalar. Men mınav şarapta. Kımbatta... Atamanımızga bağıştayım. Polkovnik, keşiriniz. Bir ağız söz bolı mı? Meyliniz. Köp rahmet. Егор? Мырзалар. Айтуға ауыз бармайды екен. Дутов Александр Ильич. Уссурия әскерінің әйгілі атаманы. Орынбор әскерінің
dağıntı kol başısa, Kazak atavulunun tabıngan tängrisi, Evropana yekuru vakitetin güberniyenin atışılı begilene, tarih kulaması, orıstın tekte töresi, bugün de korup olup, yer tübündegi Kıtay'dan şirik kalaşığında kamalıp odur. Kim üşün? Kalay öyleysiz. Karabasının kamı üşün be? Yok. Kalık üşün. Dutov, Rusiyalık endigi kalgın jalgız ümitti, anarhiyadan, joqşuluktan, jolongurttay jegen bolşevizmden kutkaratın da sol. Mırzalar, ataman üşün demelsek, sol ulu, Rusya üşün dep de alganımız. Hurra! Hurra! Al kniyaz, siz öz kömökçülerinizden korkpaysız ba? Qaydağı? Şegaradan özüngiz ben bir ötken kömökçülerinizde aytam. Men jalgız ötkenmin. Sonda qalay, äweli türmeden qaçıp şurğa kömöktesip, sonrasın tün jamılıp jarıngız ben koştastırıp çıkkan jigitlerdin bari ar jaqta qaldı mı? Ya. Mağan qabarşı kelu kerek. Şırağım kniyaz, ötinişim kez kelgen kişige tım sene vermeñiz. Bayqañız, tek su boruptıñ jansız bolıp şıgıp jürmesin. Ol kişi tım kekşil adam. Endi sizden başka menin süyenerim kalmadı goy. Koldan gelse biz ayanbaspız. Bırak bul günde kimni kim ekenin saytam bilsin. Ooo, polkovnik, bärekeldi, bärekeldi. Mınağınız kajab eken, polkovnik. Kajab eken, bärekeldi. Ooo, kajab emes be. Marhabat ediniz. Rizamın, polkovnik, sizge bek rizamın. Kasımkan, yendi sen üşün kötürgün geled. Bizdin ortaqsımızge adal senimin üşün. Kaharman jigitterin üşün. Rahmet. Hayya, aytpaqşı meliñiz. Älgi sizdiñ uyumıñız jayında. Bul uyumdı polkovnik Somovdan basqa hiç kim bilmeytin bolar. Ya. Bilmeu de mümkin. Uyumdastırğanızğa qança boldı? Oy, bek rizamın, rahmet. Jıldan astı. Jıldan astı ma? Qızıq eken. Al biz mında oturup, sol uyumnıñ bar joğın bilmeppiz. Ülken uyum, kızıldardın yeginin asında bolıp da, közge körünbeytin sekildi. Bol ne? Kekesin be? Kuday saktasın, oylap körüñizşi kniyaz. Polkovnik Somovdan kün kurgatpay kat alğan edim. Onda siz turalı til qatpat. Al polkovnik qazır qızıldardın türmesinde qamauda otur. Onda sizdin ätiratiñizdin bar joğın rastaytın kuagergim. Mırzalar, mırzalar. Daulas qaytemiz. Alıp jibereyik. Sonda siz menin adaldığıma senbeysiz be? Senbeymin aynalık beteyin. Tek mağan renji körmeñiz. Men bul faniyde iş janğa senken emespin. Keyde özüme özüm senbeymin. Kuday ak. Kasım kan. Aynalık beteyin kniyaz. Ayaldanışı. Kniyaz. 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 Keşiriniz beni. Tek renci görmeniz. Zenşeyin. Auzu gün ürbüşedinin keri de. Azildeskenin de ayıbı yok. Men özüm adamdı közünden tanıyımın, sizge senem. Erten, ataman Dutov kabıldap kolar, oğan kümenden bağız. Aaa, mınau! Bol sizden küzetçiniz. Bes karıvı sayya. Ertenden beri sizde torup jör.
Kakbaylar jür koy. Kızıldardan. Ли! Мында біреу келді ме? Келген жоқ, мырзам. Шкап сен аштың ба? Мен ашқам, мырзам. Сіздің беш бетіңізді ілген, мырзам. Қоп дейді ше? Оны ашқам жоқ. Жарайды, барабар. Сен күзет кезегіне қашан кірістің? Мен айттым ғой, кешкі сағат 8-де. Жоғарғы көтерілгенде күзет бастығымен қанша уақыт әңгімелестің? Ол есімде жоқ. Мүмкін 5 минут болар. Сосын Орбекіміз темінге түскен едік. Күзетшіні байлап кетті. Камераның есігі ашық жатыр. Біз бірден... Ой, жарапазаң дестігім. Жолдас Нестеров. Е? Орбек кеп тұр. О қойды. Сізді күтіп тұр. Шақыр бері. А, тоқтай тұр, мен өзім шығам. Бар. Тұрыңдар кәне. Ал, қайсысын танисың? Жоқ бұл емес. Жоқ. Ой. Ал, ол мұның ішінде жоқ. Садақаңыз қабыл болсын, Тәңірім жарылқағыр. Садақаңыз қабыл болсын. Өсіме бірі көтенгесін жоғатқандай арна айтта жүреді өз.
Ana birevin. Mınav mı? İyi. Kımbat mı? Kımbat, kımbat. Orayı salınız. Вақтыңыз. Айта бер. Шайханадан шығып шіркеуге барды. Онда қанша болды? Жарты сағат. Демек, Йоннаның кісісі болды. Өзіңді көрген шығарсың орталық алаңдағыны. Оларды сенкелерден екі күн бұрын асып өлтірді. Көрдім. Әдейі ескертейін деп келдім. Жігіттерге жеткіз. Уездік чекада сатқын біреуі бар. Сақ болыңдар. Енді дұрыстаптың да балыңдар. Мен сағат 11-де дұлтыпта боламын. Не де болса мені қақ балдыңда күтіңдер. Ат пенен. Мен шыққанша айылдаңдар. Сағат 6-та қорамаңында жолықсамыз. Байланысшы келу керек еді. Түгел жиналыңдар. Ахмет. Пулемет қажет болып тұр. Қайтсаң да табуың керек. Тез жиналыңдар. Айылдайтын уақыт жоқ артымнан аңды күшті. Көрсіңші. Еңіз, алыңыз. Рахмет. Кімге келдіңіз? Менің фамилиям Чадияров. Отырыңыз. Сәл күте тұрыңыз. Жүріңіз. Жаншы. Бәр, жақсы. Бәр, әк. Бұлай жүріңіз. Әк. Солға. Егер жаңылмасам, Чадияров мырза боларсыз. Қасымхан Чадияров. Менің келетінді генерал білет. Я-я. Тек кешіріңіз. Айыпқа бұйырмасыз. Қаруыңыз бар ма? Кешіріңіз. Қолыңызды көтере тұрсаңыз. Ғап өтіңіз. Мынауыңыз не? Генералға деген сыйлығым. Кешіріңіз. Кіріңіз.
Мен сізден ортақ тіл тапқаныма шексіз қуаныштымын. Goodbye, goodbye, bye, goodbye. Кешір, Қасымқан, ағылшын шығап сұрайын. Кіріңіз. Жоғары мәртебелі тақсыр. Бері келіңіз. Жоғары мәртебелі тақсыр. Мен сізге ең әуелі өзім таныстырмас бұрын. Менен мына Есауылдың, сіздің көзіңізше кешірім сұрауын қалар едім. Әдеп деген болмайтын бет. Жетісу мен сен зәнді мен білмейтін жан кемде кем. Қойны қоншымды тінтіп, қолыңды көтер деп қорлады. Кешірім сұраңыз. Жоғары мәртебелі тақсыр, мен әдеттен асқам жоқ. Кешірім сұраңыз. Кешіріңіз. Енді рұқсат етсеңіз, өзімді таныстырайын. Князь Қасымхан Шадияров. Сіздің ерлігіңіз жайлы, Йонатай. Полковник Абылайханов айтқан болатын. Олғанда ерлік болды екен, атаман. Мен сізді түсінбей қалдым ба деп тұрмын. Түрмеден қарабасын алып қашуда ерлік болып па? Ағыңыздан жарылғаныңыз ба? Әлде мысқылыңыз ба? Түрмеден қашып шыққаным үшін орден сұрап тұрғаным жоқ. Ал сонда не қалайсыз? Сізбенен жүзбе-жүз сөйлессем жеткілікті. Мен сіздің нағашыңызды білушем. Ол маған талай сайгілік сатқан. Алжыған кәріші өнген айтасыз ба? Алланың өзі көшірсін мені. Үлкенді сыйламайтын сияқтысыз. Бас сауғалап Қытайға қашуды ғана білген кісіні қалай сыйлаймын? Дүние күйіп Советтер үкіметті алып жатқанда, менің нағашым және сол сияқтылардың кесірінен Түркістан қанға бөкті. Осындай оймен де ЧК-ға бардыңыз ғой. Солай ма? Милицияға. Шынын айтсам, әуелгі менің ойым басқа еді. Бірақ кешікпей Қазақ автономиясының күдерін бір жылата пышақ кестізілді. Амалғанша, жастық пен жаңсақтықтың арасы бірақ қарыс деседі. Оныңыз рас, өкіншіңізге ортақпын. Бірақ есіңізде болсын, менің туымның астына жиналған тек қана қазақтар емес. 4000 мұсылман бар, 1500 бурят, ал мен интернационалистпін. Қазіргі бар қасиетті борышымыз әуелі большевизмнің көзін құрту. Бұл орыс пен қазақтың ортақ мақсаты, біздің жауымызда ортақ. Коммунизм. Мені милицияға қызмет кетермелеген досы мақсат болатын. Большевиктерді әуре сырсанға салғам жоқ. Түсінем. Тегін адамды оларда бақтыға салмайды. Айтпақшы, сіздің әйеліңіз бен балаңыздың әлі бостандықта екенін білесіз бе? Жоқ. Бұл чекистердің қылығына ұқсамайды. Әдетте олар түрмеден қашқан адамдардың туыстарынан кепілдік алатыны бар. Солай емес пе? Кім біледі, әйелімді қамап та қойған шығар. О да мүмкін. Ал Шадияров мырза, Қазақ автономиясының жайына келсек, оны ұмытқаныңыз жөн. Мен үшін бір ғана Россия бар. Менің идеалым осы. Егер менімен бірге болғыңыз келсе,
Осыған келісуге тура келеді. Келсем. Жарайды. Сонымен менен не қалайсыз? Мен сізді тез арада Жетісуға басып кіруге үгіттегім келеді. Ал бұл айтқаныңызға көнбесем ше? Көнесіз. Мені сізден басқа жақсы түсінетін адам жоқ. Көнесіз, әйтпесе кешігесіз. Чека астырт нейімнің ізіне түсті. Қолға түскендер басшылары ғана. Қалғандар дінаман, өзегіне жете қойған жоқ. Көтерілісті бастайтын мезгіл жетті. Бір полк беріңіз. Тура Жаркенттен шығанда басып алам. Қолыңыздан келмейді, онда тұтас бір дивизия тұр. Мейлі солаяқ болсын, бірақ бір зобалаң саламын. Азған иттер шетінен асам, азғындағандарды қадақ отырғызам. Чека тостозын шығармай тұрғанда, өз адамдарының басын қосып, осында алып өтем. Одан соң нөмір 11-ші қойманы көшіріп әкелем. Нөмір 11-ші қойма, онда не бар еді? Нөмір 11-ші қоймаға большевиктер бүкіл Жетісудың апиынын сақтап отыр. Кем дегенде 2 миллион долларға жуық. Болса қайтейін. О не дегеніңіз? Маған мұсылман полкын беріңіз. Ең әуелі мен жігіттерімді құтқарайын. Ал сізге сол апиынды әкеп берейін. Сонда сіз мені 2 миллион доллармен қарық қылам дейсіз бе? Отырыңыз! Тыман қаусыз князь! Мені қинайтын Россияның тағдыры! Отырыңыз! 2 миллионыңызға түкіргенім бар. Егер мен Россияға қадам бассам, мен онда түбегейлі қалам. Тонау үшін емес, қирату үшін емес, құтқарушы боп барам, ұлым, ұлы боп. Мен қылышынан қаны тамған қарақшы емеспін. Арманым туған ел, ұраным әділет. Мен, а? Айтпақшы, сіз менің соңғы үндеуімді оқып бедіңіз? Жоқ. Солай ма? Міндетті түрде оқыңыз. Бұл менің мәнерлі жағынан тәуір шығар. Жоғары мәртебелі тақсыр! Не? Жоғары мәртебелі тақсыр! Телеграмма. А? Дұрыс екен. Барыңыз. Неге оқымай отырсыз? А? Әлде үгіт насихатқа онша құлақ қоймайсыз ба? Жоғары мәртебелі тақсыр. Көңіліңізге келсе де айтайын. Сізбенен дәл осылай әңгімелесем деп ойлаған жоқ едім. Менің ақырғы үмітім үзілген тәрізді. Сіз де менің нағашым сияқты әрекеттің орнына бос сөзге ғана тоқ екенсіз. Сіз өзіңіз не деп тұрсыз? Сіз білесіз бе қазір менің совет шекарасында қаншама күшті топтастырып тұрғанымды? 15 мың адам жорықтан кейінгі бірақ жылдық ішінде жиылған қол, ал он жол жоғалтқаным 25 мың адам еді. О, Құдай, өзің кешіре көр. Ал сіз қайдағы бір апиымен басымды қатырасыз. Мінекей, Жапония мені қарудың ең жаңасымен қамтамасыз етіп отыр. Франция, Англия аянып қалатын түрі жоқ, тек Россияға кіруімді күтіп отыр. Соңғы жаңалық мынау. Қырымдағы барон Врангельден келген телеграмма Екатеринадарды басып апты. Большевиктермен есеп айырысар шешуші кезең тақалып қалды. Құртамын! Олардың мені айналдырғанына 2 жыл болды. Бау кеспе бас кесерлерін жібереді. Әне ана шоу алаңда 6 бақан теуіп тұр. Ал сіз келіп менің басымды қайда... Сөзімді бөліп шыға алмаңыз! Иә.
Не керек саған айта бер. Полковник Кевет, ағылшын миссиясынан жоғары мәртебелі тақсыр. Сағат 5 болып қалғаны ма? Иә. Наталья Линчинін шақырыңыз. Мен осындамын. Сәлеметсіздер ме, мырзалар? Қалай ойлайсыз, Наталья? Сәркебітті бір ішіне шайға шақырғаның үшін бұлар. Мейлен құрметтім. Файфа құлық қолыңыздан келетін еді ғой. Әрине құрметтім. Полковник тас бөлмесінде қалдыңыз. Жарайды. Кешірім өтінем, сәл артық кетсем керек. Тура айтқаныма мен де кешірім өтінем. Басқаша айта алмадым. Сізбен әңгімелесіп отырып түкке түсінбедім. Бұл не? Бошарлық па? Әлде шыныңыз ба? Сонымен не істемек ойыңыз бар? Хабар күтемін, жаркентке кетем, көтеріліс бастаймын. Көп болса көзсіз ақымақ дер. Қол қусырып отырғаны соның өзі артық. Өз тізгініңіз өзіңізде, бірақ құрасқанан пайда шамалы. Менің көмегім сіз көп көзамайсыз, сізге керегі менің қолым. Сау болыңыз. Ия, ұмытып барады екен. Мінекей, сіздің ұстолыңызда тұрсын деп, мына бір Будданы ала келіп едім. Адуым болса да, мен секілді адал жанды есіңізге салса болғаны. Өзіңіздің ал бір декенсіз. Князьді шығарып салыңыз. Жүріңіз. Таңым бар еса ол, аулада керме бола тұра мені қақпасырдан аттан түсіргендеріңіз қалай? Бекініске кіруге полковник Абылайхан Бионатай менен жоғарғы шенді офицерлердің ғана қақысы бар. Қызметтеріңізге дән ризамын еса ол. Сау болыңыз. Жүр. Мінекей, екі сағат бұрын шекарадан ұстадық. Құтылмақ болды, бірақ құтқарғамыз жоқ. Шарт сөзді білет. Қызық екен. Тез Омарбаевты шақырып кел. Құп! Қай жаққа бет алып барасың? Бар жаққа. Шарт сөзді қайдан білесің? Бір қараш бастық. Су орып қайды. Әкім ұсталды де. А, сен әкім бе едің? Әкіммін бастық. Қайда сығып барасың? Жауапты шаруа мен. А, Омарбай, бермен кел. Бермен кел, келе ғой. Мынаның түсі таныс па? Қараш. Су! Ә, иттім!
Kızın balası sonun özü. Şadiyar Bekevi beni öldürmek bolgan. Ömer Bey, koy. Ömer Bey. Oldu endi, boldu. Bar. Tağı da aytam, keşikmey turganda su borupdı çakırıp. Men sağan su borup emes akeni tanıtam. Şadiyar kayda. Onu men akırgı ret, kay jerde kezdestin? Men sağan jawap bermeymin. Aytasın. Sen mağan Şadiyarovtan kalay kaşkanın, koymanı kalay tonagandarındı, şegiradan ötügü şart sözdü kim bergenin aytasın ittin balası. Uaqt tek kötübüzü su borup. Şoğ aldı men sen mağan jawap ber. Men sağan işine saytpay. Aytpay gör. Mine, şegiradan ötüp bara jatkan ustadık. Şadiyarovtan kaşuğuna tikelay katısı var. Siz ben söylesküsü geledi. Bari de tüsünükte. Biz de oŋaşa kaldırınız. Barınızdar. Aylan işe gelmedi mi? Yok. Bul kalay. Ben de utupta buldum. Akırı tanısıptar kastık. Dutup'tun sözün kaynağı arağında Şavul joğarada bastılatını belgülü oldu. Sonduktan operasyonu erdenden kaldırma gerek. Erden paskı o? Ya paskı. Şirkeuge adam jinaladı. Bükül ofitser saldat bitken sonunda baradı. Kolga tüsürü kıyım bolıp jürmese. Al biz onu şirkeuden anlayıp jatpaymız. Dutup'ta bekinisinde sutay tırı gerek. Bar kıyındık sonunda jatır. Ya. Bırak onu şirkeuge jibermey kalay ustap kalamız. Ol jaylı keyin. Meni kıynaytın ol emes. Pulemet taptın kızım. Bulay jür. Tokta. Мінекі. Жақсы. Абылай ханып, пәтерінің шатыры өте бір оңтайлы жерде. Жоғары терезе шіркеу алаңына шығады екен. Тек өте сақ болыңдар. Ал сағат бесте мен сонда болам. Ал. Жақсы. Көріскенше. Ақ жол тілеймін, достым.
tabjılma. Әйтпесе ичекін сылатып өлтірем. Пете! Табжылма дейма гвардияның сілімтігі. Қолыңды көтер! Пете! Көтер қолыңды! Барыл! Ақыры, таптым ба бәлем? Сен сатқын иттің жазаңды беруге әдей істек бәлдім. Сен контраны, революциятымен жазалаймын. Бірақ әуелі, саған қашып шуға кімнің көмектескенін айтып бересің. Кім саған көмектескен? Бол! Петя, Петя. Ал, айтасың ба, жоқ па? Сен қалай ойлайсың, осы күйіміз әңгімелесуге ыңғайлы бола қояр ма екен, ә? Мейлі отыр, есіңде болсын, егер сәл қиқыңдасың, тапанша сенімен басқаша сөйлесет. Ал, кім саған қашау көмектескен? Ишенбаев, Атахан, Темірбек. Олар кім, қай жақтан? Сен оларды білмейсің. Салтанатмен қоштасуға келген сәтте қасыңда кімдер болды? Ишенбаев, Атахан, Темірбек. Апиын қоймасында солармен тонадың ба? Иә. Yeah. Апиынды қайда қойдыңдар? Көміп тастадық. 10 шақырымдай жерде. Өтірік! Айтасың башының. Құдай атқан күн болды, Құдай атқан күн болды. Ли! Құлағым сізде? Патруль шақыр. Жақсы, жақсы. Ал, осы да жетер. Ендігі тексеру кезегі менікі. Сен жауап бересің. Шекарадан кіммен бірге өттің? А? Қасыңда кім бар деймін? Әуре болма, мен сенің жалғыз келгеніңе сенет деме. Тек маған бола келген шығарсың, а? Иә? Жауап бергің келмей ме? Асықпа, сайрайсың. Мен сені сайратамын әлі. Не боп қалды? Алып кетіңдер. Бұл Балжевик. Қалғанын басқа жерде айта жатар. Жүріңіз. Сау болыңыз. Ли, суға кел. Қазір.
Ли! Пантерте! Канцер! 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 Мен тез арада Әулиекемен жолығуым керек. Кім келді дейін? Қасымхан Чадияр. Жақсы, күте тұрыңыз. Күняс, не қып жүрсіз? Мына қызылдардан құтқара көріңіз, Әулиеке. Түбіме жететін түрі бар. Не боп қалды? Күняс. Осы жаңағаны өзімнің көмекшім Кривенкін ұстадым. Пәтеріме жасырынып кіріп, атып тастамақшы болды. Айттым ғой, су бору кекшіл адам деп. Ол сізді тегін қоймайды. Кривенкінің сізді табанасында атып тастамағанына құдайға шүкір. Менің осы жаққа өтіп кетуімнің егжей-тегжейін білмек болып, көмекшілеріңді ата деп әуреледі. Дегенмен жүрек жұтқан жігіт екен, Кривенко. Тек менің бір түсінбейтін жағдайым сонда бұл тапсырманы орындауға басқа адамның табылмағаны ма? Кривенконың өзінің келгенде қандай мән бар? Менің ойымша, Кривенко өз бетімен ұлсат шыққан. Мен білмейтін оның сыры жоқ. Мансап үшін ол неге де болса барады. Одан басқа ешнәрсе қазбалап сұраған жоқ ма? Жоқ. Шын айтасыз ба? Сіздің сенбегеніңізге мен қорланып отырмын, Әулие әке. Қызбаңыз, қызбаңыз. Енді мені тыңдаңыз, шырағым. Шынымды айтсам, соңғы кезде сіз туралы көп ойланып жүрмін. Он ойланып, жүз толғанып ақылға салып та көрдім. Ақыры, сіздің бұл жаққа өту себебіңізге көзім жеткен секілді. Ойымша қателеспеген де сияқтымын. Тыңдауға құлқыңыз бар ма? Тыңдауға әзірмін. Қызылдардың құлжадағы әрекеті 3-4-ні сәтсіздікпен тынды. Ендігі жерде байқыс Йона атайды мұзға отырғызу. Жолда Суворов үшін ең алдымен намысын жібермеу. Жасыратын жоқ ол кісі таланттан құралақан емес. Қилы-қилы жолдарды қарастырды. Ақыры ойлап тапқаны. Ашықтан ашық адам жіберу. Сонда бұл тапсырманы милиция бастығынан артық орындайтын тыңшы тауып көріңізші. Тоқтағаны Жетісумен сен жанға атағы жайылған кәдімгі Қасымхан Шадияров. Совет үкіметінен зардап шеккен кешегі үлкен бір шонжардың бел баласы. Оның үстіне бұл жақта да Совет үкіметін шетінен, итетінен жек көрелді дейді. Батыл, қисынды шешім. Солай емес бе? Солай. Сонысын, өмір баянында ілгешегі бар, милиция бастығын ағашатқа мүнгізу опаңай. Соның ішіндегі ең қолайлысы жау деп жариялау. Тағы бір ыңғайлы жағдай Верный қаласында аға бесерлердің қастандығы ашылды. Сонымен сатқын деп кіне тағып, жұрт алдында жария ету үшін оны күзетпен түрмеге апарып жабады. Сонан соң ол түрмеден қашып шығады, түйін осында. Енді мінекей Қасымхан Шадияров алшаңдай басып, қайнаған ақтардың дін ортасында жүр. Дұрыс па? Әрине. Бірақ сүрінбейтін тұяғы жоқ, қателеспейтін адамда кемде кем. Сіз өжет, Большевик, өзіңіздің адал көмекшіңіз Кривенкені өз қолыңызбен ұстап беріп, асығыңыз алшысынан түсіп отыр. Оның халі қазір мүшкіл. Оның жалғыз келуі мүмкін емес. Қам жемеңіз, сізді қорғайтын күзет қашанда қасыңызда? Жоқ. Мені сізге мезгілсіз уақытай деп келген қарабастың қам емес. Мен сізге осында өтуімнің кейбір егжей-тегжейін айтсам деп едім. Оны сіз білмейсіз? Білем. Сағат 5:30-да сіз бекеттегі қойма күзетшісін атып өлтіріпсіз. Дұрыс па? Иә. Жоқ.
sizin mülk ketipsiz. Kalay, Omar Bayıp tırı mı? Tırı, kurma ettim, tırı. Olay bolsa siz, Çinjan'ı ötür altında koymadan apiyin alganımda da biletin çıkarsız. Bileyim. Mene sol jaylı siz beni akılda sayın de bedim. Men apiyin daldım da, arja kaşık betkem. Şegaradan ötküzü kıyınga soktu, jük köp. Al Krivenka'nın munda gelgende koyu, yen aldı men sonun izine tüsüp, anıktap kaytu. Çekağa gerek sol. Oyumuz bir yerden çıktı. Çekistler endigi bükül Jersu'yu timiskilep, astan kestiğine çıkarğan bolar. Ya, ya. Solay ma dep korkam. Kündüz külkü tünde uyku jok. Altın görse perişte joldan tayat degen emes pe. 2 milyon dolar aspandan tüsetin närse emes. Oylasam kenevi bar adamga kertip jeytin kazına. Kelgen şaruam sol. Menen kanday kömök tileysiz? Kömögiñiz tiyer. Sizden bar ötünüp sıraytınım. Apiyin şegaradan ötküzüp berseñiz. Al siz bul tapsırmanı sondağı asırtın uyumğa nege jüktemeysiz? Siz ben aşık söylesek bolar mı eken? Herine. Sayasat sayasat koy eke. Bırak tübünde sınasırğa şapsa, baytal tügül bas kayğı bolama dep kaup denem. Bese oylefem au. Şınımda etsem altılaştın kamın köksüp sizden şırga kanınız, şınıma tigene ädeme kıyıstıra bilesiz. Kömökke men äzirmin. Bırak kazır sizge bir gana şartım var. Bol tuğralı tiri jan bilmeytin bolsun. Tepte atamanda. Atamanda mı? Ya solay. Akı pulu jayında Rengis Bey kelise jatarmız. Arine. Sizdin enşiniz şaruamızdın sätine baylanıstı. En bastısı köten kolga tüspesi. Sosun şığınmen razıbadan seskenem. Eşkanday sık göz kadalmaydı dep kepildik beresiz mi? O jağınan kamzimeniz. Çekada menin senimde adamım var. Al siz kalay karar ediniz. Eger men bul cevaptı jumusto. Eger men bul cevaptı şaruana. Жаркент милициясының бастығы штабс капитан Серовқа Кривенкоға тапсырсам, Петр Иваныштың өзі де бұл тапсырманы орындауға онша қарсы болмас деп ойлаймын. Бұл кісі бүгін түнде қайта кетеді Жаркентке. Юхан, Суворовты тез арада түрмеге қамау керек. Суворовты қамамаса болмайды. Сен алжасқан шығарсың. Ол Чадьяровпен байланысты, Юхан. Не айтып тұрсың? Дәлелдеп берсем қайтесің. Сонда не айтпақсың сен? Суворовтың коммунист екендігін, бүкіл саналы өмірін революция үшін сарп еткендігін дәлелдемексің бе сен? Сенбейсің ғой. Мінекей көр. Алғашында мен де сенгенім жоқ, бірақ амал қанша. Чадьяров пен камерада әңгімелесіп шығып, Суворов түрменің екінші қабатына көтерілген. Күзет бастығы мен кезекшіні шақырып алған. Не үшін? Бар жоғы 10 минуттық бос әңгімеге бола ма? Ал Чадьяров осы кезде қашып кетіп үлгерді. Осы да дәлел ме? Bulan şeyin kezdiği sok balı, mümkün özün oyulap karışı bulay. Tömendeki küzetçi ne yapıp bilmeye kalkan sonunda? Tıngdaşı beni, Yuhan.
Бүгінгі қолға түскен контрабандист Шадияровпен бірге қойманы тонаған. Омарбаев оны танып отыр. Осы да кездейсоқ па? Бұған Суворовтың қатысы қанша? Апрайухан! Шекарадан өту үшін контрабандистке шартты сөзді Суворов айтқан. Соған да сенесің бе? Оған емес! Суворовқа! Оның өзі мойында отыр. Ал жарты сағат бұрын Суворовтан бұйрық алдым. Қамаудағы адамды қолма қол босатсын депті. Ал босатуға тапқан себебі қандай? Себебі жоқ. Ал сонан соң мен де бұйрықты орындаудан бас тарттым. Иә. Түк түсінсе бұйырмасын. Түк түсініп тұрғамын жоқ. Тыңдашы, Вася, Чадияровты түрмеге қаматқан Суворовтың өзі емес. Егер жоғарыдан Суворов бұйрық алса, қамамасқа оның шарасы қанша? Ал Чадияровты түрмеге қаматып отырып, оны қалай құтқарудың әрекетінде күні бұрын ойластырған, солай Юхан, ақымақ қып отыр бізді. Суворов қайда? Білмеймін. Ол бұйрықты маған шабарман арқылы жіберіпті. Ал өзі бұл уақытта зытса керек. Саламатсыздар ма? Осы уақытқа дейін менің бұйрығым неге орындалмаған? Бастық жолдас, енді сіздің бұйрық беруге хақыңыз жоқ сияқты. Бұйрықты орындамағаныңыз үшін трибунал алдында жауап бересіз. Ай. Сен жөніңді айтшы, Николай. Сен мені жақсы білесің, Юхан. Дәл қазір мен ештеңе айта алмаймын, айтуға хақым жоқ. Хақысы болмай қапты. Ертең бәріне көздерің жетеді. Ал жарайды. Бұл аса маңызды мемлекетті құпия. Ал қамауда отырған әкім менің тапсырымым мен жүрген адам. Кешке қарай қайтып оралуға тиіс. Енді түсінікті ме? Ойбай, ол Чадияровтың адамы ғой, соның жансызы ғой. Жарайды, онда мен сіздерге бәрін түсіндірейін. Бірақ алдымен әкімді босатыңыздар. Оны шекараға жеткізіп, арғы бет көтуіне көмектесіңіздер. Қазір Кривенконы тауып осында алып келіңіздер. Қалғанын мына шарттарды орындасаңыздар ғана айтам. Ешкім бұл бөлмеден ешқайда шықпайды. Тірі жан орындарынан қозғалмайтын болады. Өздеріңізді қамаудамын деп есептейсіздер. Мұнысы тағы қайғыл жағы. Бұл қыл жағы емес, жолдас Нестеров. Егер осы айтқанға көнсеңіздер ғана Совет үкіметінің маған жүктеген мемлекетті құпиясын ашам. Не? Не көкіп отыр мынау Юхан? Сонда екімізге партияның сенбегені ме? Сен бері қара. Совет үкіметі үшін мен қан майданда қан төккем. Кеудемді жаудың бораған оғына тосып, басымды өлімге тіккем. Сен соны білесің бе? Жа, сен қызба. Қызба дейді ғой. Тағы да таң атпай мәслихатқа отырғансыңдар ма? Бет аузыңды келістіріп жіберген кім? Той болған соң төбелесіз тарқаушы ма еді? Араққа аузымыз тиюі мүмкін күйеу баласы менен тістесе кетті. Арашалайым деп. Отыр. Жақынырақ отыр. Мәселе былай, жолдастар. Князь деген жасырын ат жамылған Чадияров, ар жаққа әдейі жіберілген біздің адам. Қазір Дутовтың ставкасында атамандырлауға әрекет жасалуда. Операция бүгін кешке қарай аяқталуы тиіс. Сол операция аяқталғанша, осы кабинеттен ешкімде қия шықпайды. Неге екенді айтайын? Осы төртеуіміздің біріміз сатқынбыз. Ал енді қаруларыңызды ортаға салыңыздар.
Olsun şama nege keşiktin? Şegarat ıstap aldı. Kim? Küzetçiler. Olarga eşten aytalmadım. Әлгі қойма күзетшісі мені танып қойды. Содан соң? Содан соң су орып келді. Мені босаттырып, шеградын өткіз жіберді. Су орып нәйтті? Бүгін кештен қалмай қайтып оралды деді. Бар айтқаны тезірек жетті деді. Сен кешті өтпей дәл қазір қайт. Бір күнде екі дүркін шегара бұзу қауіпті. Бірақ кешті өтуге болмайды. Әңгіме былай, Кривенко сатқын. Ертеңгісін ол Жаркентке қайтып оралады. Осыны қайтқан күнде де су орып қажеткізу керек. Ұқтың ба? Ұқтым. Су орып қайт. Бүгін кешке операцияны аяқтаймыз. Бүгін. Бірақ Кривенконы қайтқан күнде де ұстау керек. Болды. Қоларым екен штабтағылар әуелді нақ біледі. Ал мұна айтқаның тіпті сұйықтасам ойға келмейтін нәрсе. Поппен танысқан аз уақыттың ішінде менің қадағалап бір байқағаным ол барлық жұмысына пәлендей мән бермейді екен. Әрине оның құдайға мінәжаты да қатып тұрмаса керек. Ал кеше маған тек өзінің қарабасының қамын ойлайтынын күліп отырып беті бүл көтпестен айтып салды. Бұл қылығын сатқындық демеске малым жоқ. Атаман да тым көңілшек, бірақ бұл жоры кесіре қоймас. Йона жайында таманға қашан айтасың? Дутовқа сөз тасығаннан абырой табар ма екен? Кімнің ішіне кім кіріп шығыпты? Және ол мұны күншілдік деп түсінуі де мүмкін. Сен тықыр естіген жоқсың? Жоқ. Құдай біледі. Шатырда біреу жүр. Еремеев! Жаңсақ болар. Еремеев! Қалай көресің? Атаман мен өзім сөйлессем қайтет? Дәл бүгін. Болмайды. Бүгін кеш қалдық. Қазір дұға мезгілі. Көрдің бе? Қаптыған қалыпты. Атаман да қазір шіркеуге барады.
Yok, çatırda bir ujur. Ha? Sen kalay istemeydirsin. Koy. Yeremeyev! Gettik. Aslında dövde olsa biri var. Yeremeyev! Yeremeyev! Gördün mü? Минуттан кейін атаман шіркеуде болу керек. Сонда біреу қастандық жасамақ па? Сөз жоқ. Кеттік. Тергеу Йонаға хабарлау керек. Алаң маңында бұл сияқты қабыл шатырлар толып жатыр. Уақыт озырға болмайды. Абыр-сабыр басылғанша атаманның қамалда болған жөн. Әлгі иттің баласы қайда кетті? Жоғары мәртебелі тақсыр, сіз бүгін шіркеуге бара алмайсыз ау деймін. Не боп қалды, полковник? Осы жаңа ғана менің үйімнің шатырынан князь Шадияров екеуміз пулеметпен гранат тауып алдық. Қарақшы қолға түспей құтылып кетті. Тағы да қастандық па деп қорқам. Йона тай қайда? Шамасы шіркеуде болуы керек, ол кісіге хабарламадық. Солай деңіз. Сәлеметсіздер ме, мырзалар? Саша, әзір мүсіз? Я, мен дайын. Асыққаным үшін болар. Натали, мен бармаймын. Не боп қалды? Науқастарып тұрған сияқтымын. Бүгін шіркеуге келмейді деп янадайға айта сал. Оңында мен де бара алмаспын. Жоқ, құрметтім, сенің барып қайтқаның жөн. Құрметтім, сөйте ғой барып келе ғой. Әйтпесе янадай ренжітіп алып жүрерміз. Есау ол, Наталиді шығарып салыңыз. Барыңыз. Бекіністің күзетін күшейту керек. Мен мұсылман ротасын шақырайын. Сіз осында қаласыз, полковник. Сіз барыңыз, князь, тек Йонатайға ескертіп қойған жөн, менің бармай қалғаныма қобалжып жүрер, айқай-шу шықпасын. Мерекі шырқы бұзылмасын. Әлбетте. Әйтпесе, қарақшыларды үркітіп алармыз. Түсінікті ме? Түсінікті. Барыңыз, князь, құдай сақтасын, тек абай болыңыз. Қаруыңыз бар ма? Қаруым жеткілікті. Қолдарыңды көтеріңдер, мырзалар. Тек қит етсеңдер, атып тастаймын. Бұл не қалжың, князь? Ешқандай қалжыңы жоқ. Сіз не деп тұрсыз? Айттым ғой. Полковник, атаманға ескертіңіз,
Bala günümüzden bir göstük. Men kalcıngın adam emespin. Akmak basmay. Akmak bolgan basmay. Berni, berni men gelimin. Endi gözünüz jettim ataman. Men kılcaktamayım. Әуелі жақсылап тыңдап алыңыз. Қазір маған еріп төмен түсесіз. Екеуімізге тарантас шақырдыңыз. Әйтпесе салтат берсін. Сосын бекіністен шығамыз. Тірі қалғыңыз келсе, осыдан басқа жол жоқ екенін біліңіз. Түсіндіңіз бе? Сымырай, мені өлімнен қорқады деп ойлама. Бірақ ұмытпа, мені өлтірген мен, сен де сені айтақтағандар да кек завалынан қашып құтылам деп ойламасын. Ат тиімін өнді, ат тұтыпта! Сізді атып тастау, онша қиын шару емес. Енді 2 минуттан кейін Иона тап осында келеді. Оған дейін я сізбенен, я өзім кетуім керек. Болды, ойлануға 5-6 секунд берем. 1, 2, 3, болыңыз! Келістім. Есікке қарай жүріңіз. Тек қолыңыз төмен түсіріңіз. Уақыт алмаңыз. Болыңыз! Қап сайтан! Атаманға не болды? Халы нашар.
buldunlar mı? Ver orundaldı. Elgi Hüseyin'di taptınlar mı? Taptık. Şakırınlar. Hop Bolat. Дереу арғып өт көтесің. Тең тура жолмен тарт. Кривенкоға бер. Өлсе де ұстап әкелсін. Бар. Енді жете алмас. Шиттер. Өзіміздің жігіттер. Tezrek. Tezrek suda kel. Su ışır jürüş. Kalay. Jaksı. Мені қыра, кеп қалды. Қабиттер ай. Шапаныңды шеш. Дұрыс болды. Sen delmeyi oturuş, jükümdü jep bittin. Ya, jöndelik. Meni koşu, men jağın gelgen adamın. Al mınau yuhandı, tuğ sonau emigrasiyadan bilesiz. İçek kınnen bilem. Meyli delik.
Al Кривенко жолдас болса Жаркентте, Совет өкмөтүнүн алгач күнүнөн кызметте. Ия, сизди де революцияга шым берилген азамат ретинде жакшы билем. Ойбой, мен үчүн революция акеден де шешеден де кымбат. Революция үчүн жан пида. Ал сен болсаң маган күдүкпен карайсың. Ят эмес пе? Ия, так. Бирок башка малым жок. Партия жүктөп отурган аса жоопкерчиликтин шагында катал болмаска болмайт. Мындай да жек жаттык жүрмейт. Дос көңүлү башка, ал жумуш жөнү бир башка. Аңгыма дос көңүлүндө эмес. Менин уайымым түптөн башка да. Сиздин болсо өрөңүздөн жолдо Суворов. Жаркин чекасы мынакей 18 саат боюна каңырап тур. Тіпті ел көшіп жатса да ешкім еш нәрсе білмейді. Айтқаныңыз дұрыс, жолдас Кривенко. Бірақ басқаша істеуге амалым жоқ. Осы уақытқа дейін арғы беттен барлаушы жігіттің оралмауы елегізетін жай. Тіпті операция сәтсіз болғанның өзінде Йонның біздің жігіттерді түгелдей ұстауы мүмкін емес. Амал не? Таңды күтеміз де. Ал егер таңертеңде ешкім келмесе ше? Ол тіпті де мүмкін емес. Кімде болса келуі тиіс. Не Чадияровтан маған, не сіздерге Йоннан. Егер екі жақтан ешкім келмесе ше? Онда мен жауаптымын, мені атып тастаңдар. Жа, ондай қызым сөздің қажеті жоқ. Жаныңа жасақ қосып, верныйға жөнелте саламыз. Кешір, мен өзім айдап барам. Жаңа өзің айтқандай, мұндайда жек жаттық жүрмейді. Ал мынау тауға жетсен, ар жағы шегара. Білем. Сау бол, Қасымхан. Рахмет сізге. Елге сәлем айт. Ал жарайды. Мерзімді уақыт әлдағашан өтті. Сіздердің үндемей отырғандарыңызды да сезем. Тым болмаса ыстық шайға қанып алсын деп отырмыз. Рахмет. Жа, сонымен ешкімнің келмегені қалай? Не болғанына көзім жетпейді, тек кебін емес кебінек кигеннен үміт үзбейм. Алканы, қайсың мені түрмеге апарасыңдар? Мен. Шайын шуға тағат берсеңші. Шай сізде шөл ғанар. Кеттік онда. Аларың кім? Жүнісіптен жолдас бастық. Шегарадан ұстап алдық. Чадияров жіберді ме? Жоқ. Йон атай жіберді. Сумпайо! Ұстаңдар! Тұрғызыңдар. Жолдас бастық. Жүнісіптен. Түнтіп жүріп ұлтанынан тауып алдық. Сенің бе? Иә. Шифр. Қана жүр бері. Салтанат. Салтанат. Келген жоқ па? Кім? Қасымхан. Ол тірі салтанат. Жолда келе жатыр. Кешікпей келіп қалар. Су. Су берш. Бұл қалай? Сен не айтып отырсың, Ахмет?
Күйеуің нағыз ер екен салтанат. Қас батырдың өзі. Мақтаныш етуіңе болады. Ондай жігіттер тіпті бүкіл Жетісуда саусақпен санарлықтай. Тұр. Оқы. Дутовты өлтірді. Чадияров қызылдардың тыңшысы. Өз басыңды құтқар, Гонконгке кетіп барам. Иона. Чадияров қайда? Ол туралы мында еш нәрсе айтпапты. Ионнаның Гонконгқа қашқаны рас болса, ол жақта апалаң топалаң басталғаны да. Қашқан екен ғой шошқа. Бүтін дүниені білдіріп Гонконгты паналамақ. Иттің баласы. Егер ол доңыз дүниенің қоңыз болмаса, атаман бүйтіп апатқа ұшырамас деді еш қашанда. Ол әншейін айтарға ғана. Әкетіңдер тұтқынды. Бір сауалға рұқсат па? Рұқсат. Апиынды қайда апарып тықтыңдар? Іздеп табанымнан таусылдым. Ешқандай апиын болған жоқ. Елес қой. Елес несі? Ал қоймашы. Қаптар, мен өз көзіммен көрдім ғой. Ол ағаштың үгіндісі болатын. Ал енді, Вася. Кривенкінің ісін текстеру саған жүктеледі. Ай. Менің чекадан кеткенім жөн болар, жолдас Суворов. Бүкіл операцияны бүлдіріп ала жаздадым. Өзіме де сол керек. Мен сияқты Можан Томбайды чека қайтсын. Мынада да кінә жоқ емес. Ойлап таппайтыны босайшы. Ал егер болмашы қатеміз әрқашан осылай сәтімен аяқтала берсеші. Саламатсыздар ма, жолдастар? Оо. Саламатсыздар ма, жолдастар? Кәне, кәне. Саламатсыз ба? Сәлеметті бастық, сізге не болған? О, болмаш жарақат. Чадияров қайда? Екеуміз таңсәрде айырысып едік. Мен қуғыншыларды еліктетіп әкеткенімде ол шекарадан жалғыз өтіп кеткен болатын. Әйтеуір тірі ғой. Иә, тірі. Ендігі келіп те қалған шығар. Қазір келем. Ал енді Чадияровты қарсы алайық. Мен оны алақаныма салып бүкіл қаланы аралатып шығам. Ешқандай дабыраның, сән салтанаттың қажеті жоқ. Чадияров жаңа тапсырмамен тағы кетеді. Ол батыр ғой. Батыр. Ел даңқын қашанда ер шығарады. Бірақ ел ер есімін біле бермейді. Амал қанша. Қызметіміз солай.